Алматы облысының Талғар одандағы жаңалық ауылында саяси қуғын сүргінге ұшыраған арыстардың еңбегін мәңгілік есте қалдыру мақсатында музей салынып жатыр. Аумағы 535 шаршы метрді болатын кешеннің құрылыс жұмыстарына облыс бюджетінен 288 миллион қаржы бөлінген. Жыл соңына дейін бітеді деп жоспарланған санның құрылыс жұмысын көруге келген облыс әкімі Амандық Батталов қуғын сүргін құрбандарына арнап қойылған ескерткішке тағзым етті. Азалы жиында көпшілік азаттық жолында жан аямай еңбек еткен ерлердің рухына Құран бағыштап күл шоқтарын қойды. Тарихшылардың дерегі бойынша 1929 жылдан бастап 1953 жылға дейін жалпы кеңес елінде 40 миллион адам қуғын сүргінге ұшыраған. Бұл оқиғалардан 4,5 миллиондай Қазақстан азаматы зардап шекті. Дегенмен кеңестік билік Қазақтың тауын шағып еңсесін баса алмады. Біздің тарихымыз зұлмат тарихы, зобалан тарихы енді-енді ашылып, енді-енді кеңейтілуде келе жатыр. Сондықтан да біздің ұрпағымызды мына тәуелсіздікте ұстап қалу үшін тарихымызды білуіміз керек. Қандай қиянат болса да, қандай қиындық болса да, соны біз жас ұрпаққа жеткізе білуіміз керек. Қазақтың басына не өткен, қандай қиыншылықты көрген, сөйтіп барып, өмірдің не екен, тәуелсіздіктің не екен, бостандықтың не екен түсінеді.